когда обильный дождь и канализация, но это все вместе смешивается, и вот эта вся вода грязная идет сюда. Қазанның Юдина бестесі. Тимир елчылар урамында яшаушылар енді 5 иллап шундай шартларда ғамырите. Әлі қазір ғын әмінді жейгі ой акимы білен ері бұлам. Бірнеше кінілік міне шундай кадрлар түшіргеннер. Подъезда оның қоршындағы шешек бақшасы да су астында. Резины тіксіз шығып болмаған. Йонтық сулар дингізі көрші ертларыны да басқан. Вообще началось все с ливневки, конечно. Барысы да йонтық сулар ағатырған қиылардан башланды. Яңғыр яғандалар ішлемейді. Ишек алдына яңа асфальт салғанда тұрбаларының орынын көшерділер машиннан соң сұз баса башлады. Канализация тұрбалары тығыла да су кері үске ағып шыға. Живу в этом доме с рождения. Бұй ұртта туғаннан берле яшим. Әлік асфальт ел еғиді, әмә көршілер ұшақта да су бастыды. Хазір ел салынғаннан соң да шулай. Дойми көрінішке айленді. Ишек алдын чешек отыртып матурлаған болабыз. Оларда йонтық сулар астында қала. Вот красоту наводим тут, пытаемся. Цветочки сажаем. Антисанитария ужасная. Үш йонтық сулар аға тұрған тұрбаларының ескілігінде олар бір қойшанды түсіклендірілмеді деймінді яшаушылар. Кемінде 60 ел уақыт ұзған. Шуңа йонтық сулар жүрістіне ағып шыға екен. Когда канализационный колодцы вот это начинает вся канализация выходить и все запахи, именно под нашим балконом... Тұрақ идарасы ешмасында мені йонтық сулар қиысын дұрыс ясамағаннар дейділер. Шуннан берілі сосы іске түзіп болмай, әлі ол менің балкон астында ағып ята. Жай күні 30 градус ісіде терезе ашмыш атырып қарағыз, ашсақ канализациясы еге тұла. Пройти даже невозможно, не то что окна открыть. Темир елшылар урамындағы ертларда яшаушылар сөзіне қарағанда, йонтық сулар дайми подвалларына басам. Шуның нәтижесінде береді хар вақыт шыбын шерке хам шыда болмаслық сосы естелер. Хатте 40 күнлерді де әлігі ертларының подвалларында жир хар вақыт дымлытыра. Шуан Қазанда инженер шилтерлерін яңартуға иқтияй зур. Узған ғасыр ортасында салынған тұрбаларының таушалу дәрежесі бек юғары. Бұ хақта әшілікілі Душанбе отырышында сөйлештілер. Әйтулерінше қазір Водоканал 2 инвестиция программасын тұрмышқа ашыра. 2028 жылға қадар 21 миллиард сумлық іш башқарыларға тиеш. Заречье канализация суырту станциясы, яум чимлеріне термомеханик юл білен ішкерту цеха шундайлардан. Сыңғы йылларда 90 шақырым яңа су өткергіш тұрбалар салынған, іс шақырымы циклендірілген. Тағын 60 шақырым тұрба салу планда. Необходимость возникла, потому что состояние сетей требует. Инженер шилтерін яңарту үшін зор сумма керек. Водоканал ұйышмасының инвестиция программасы бойынша башқарыла тұрған ішлер 30 миллиард ярым сумлық. Шулы уақытта әлігі сумманың көп дегенде ярсығына бар. Бұл предприятиенің өз табышынан кірген оқшаға башқарыла тұрған ішлер. Қолғанына финанслар жоқ. Бұйылдан Рүстем Миңніханов қорары білен Татарстанда «Біздің ешік алды» программасын ақшаш, яңа программа башларға жиналар. Әмі ол ешік аларын түгіл әттірбаларыны яңартуға қағылашақ. Шул рәуішлі қатлаулы участыкларда өткергішлеріні яңартырға мүмкінлік болашақ дейлер. Бірінші ширатта сөз йонтық сулар өткеріші тұрбалар тұрында бара. В начале августа Рустам Галеевич Миниханов анонсировал долгожданную программу, новую по модернизации сетей. Август башында Рустам Миниханов ұзақ күттірген программа тұрында білдірді. Шелтерлеріні яңарту тұрындағы бұл хабарны біз бік күттік. Советлар Союзы шырында түзілген инженер шелтерлері бікте тұзған. Бұл хақта дойым айтып келдік. Водоканал, Казэнерго өз күшілері білен ремонт ішлерін башқару үшін бүтін мүмкінліктен пайдаланды. Қозан мін йыллық шәһәр, шелтерлеріні яңарту көп жерде керектір, тек бізде ремонтқа ихтияж айрықша зор. Әлігі предприятиелер объектларды өз күшілері білен ремонт ясын. Бұл профессор Камай урамындағы участок. Еш қына тұрба тешіліп су аққан. Шуңа алыштырырға болғаннар. Бұл горизонтан направленный бурение установкасы білен ішлер алып барылына. Пилотный бур өтті. Аның қар расширение алып барылына. 600 диаметр білен расширение. Анары 800 диаметр, анары 1000 диаметр, анары тұрба тартылы. Бұл участокта бола трубаларының үш камера, шыннан сайында ялғиғыбыз бұл шастықны существующе 800-лі темір трубаға. Қазір тұрмышқа ұшырылашақ яңа программының проекті әзірлене. Цүклендірілешек объектларының түгел есімлігі әліге юқ. Әмі анда предприятиелерінің инвестиции программалары бойынша башқарыла тұрған участықларына біріншілерден болып кіртірлер деген мәғлюмә жеткірділер. Рәни Абдрахманова, Рәмзіл Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.